Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін алгебра пәні бойынша 11-ші сынып комплекс сандар тарауы. Соның ішіндегі жорамал сандар, комплекс сандар анықтамасы. Комплекс сан ұғымымен танысатын боламыз. Анықтама: егер A және B нақты сандар болса, алгебралық түрдегі Z-тен A қосылған V I санын комплекс сан деп атайды. Мұндағы ә деп тұр ғой, біз оны ай деп оқысақ та болады. Мұндағы а комплекс санның нақты бөлігі деп аталады, ал б саны оның жорамал бөлігі, ал ай саны жорамал бірлік деп аталады. Ай квадратымыз минус 1-ге тең, ал айымыз түбір асты минус 1-ге тең болады. Ал нақты бөлікті біз р деп қысқартып аламыз. Ағылшын тілінде реал деген сөзден шыққан. R, Z, bu жердегі Z kompleks санның нақты бөлігі A-ға тең, ал жорамал бөлігі B-ға тең болады. Бұл жалпы түрдегі берілген түрі. Екінші анықтама: екі комплекс санның жорамал және нақты бөліктері сәйкесінше тең болса, оларды өзара тең комплекс сандар деп атайды екен. Мысал келтірейікші комплекс сандарға. Z-тен 2 қосылған 5i. Мұндағы а дегеніміз 2-ге тең нақты бөлігі комплекс сан, ал комплекс санның жорамал бөлігі b 5-ге тең. Ал i квадратымыз минус 1-ге деп мына жерге жазып қойдым. Ал r а деген ол жаңағыдай ағылшынша жазылуы r а z және i z деп жазсақ та болады. Келесі неге өтеміз? Комплекс сандардың геометриялық мағынасы. Комплекс сандардың геометриялық мағынасы: комплекс сандарды O, X, Y координаталар жазықтығының көмегімен жазықтықтың нүктелер ретінде өрнектеуге болады. Біз екінші суретке қараймыз. Егер Z-тен A нақты сан болса, оған O, X өсінде A нүктесінің координаталары A-дан 0 өсінде орналасқан, V нүктесінің координаталары 0-де V нүктесі арқылы сәйкес қойылады, яғни абсисалар өсінде нақты сандар жазылады X абсиса өсінде. Ал ординаталар өзінде таза жорамал сандар жазылады. Сондықтан OX өсі нақты өс, ал OY өсі жорамал өс деп атайды. Жазықтықтағы әрбір S нүктесіне тиісті координаталар, ол Z-тен A плюс Y комплекс санын сәйкес қоямыз. Бұл өзара бір мәнді сәйкестік, сонымен комплекс сандар жиыны мен жазықтық нүктелер жиыны арасындағы өзара бір мәнді сәйкестік орнатылды. Мына жерге суретке қарасаңыздар болады. Мысал келтірейік. Z-тен 3 плюс 4 ай комплекс санын берілсін. Осы жерде Z-тің модулін табуымыз керек. Яғни біз бұны табу үшін Пифагор теоремасын қолдансақ болады. Осы Пифагор теоремасы арқылы Z-тің модулін табу үшін онда A 3-ке тең, ал B 4-ке тең екені белгілі. A дегеніміз ол нақты бөлігі, ал B дегеніміз жорамал бөлігі. Енді Z-тің модулін табатын болса, 3-тің квадраты 9, 4-тің квадраты 16, ол түбір асты 25-ке тең. Ал түбір асты 25-тен 5 шығады. Демек Z-тің модулі 5-ке тең. Енді дәл осы комплекс санды координаталық жазықта кескіндейтін болса, X өсі бізде нақты бөлігі деп аталады, ол 3-ке тең, ал жорамал бөлігі ол 4-ке тең. Сонда екеуін былай сызып қойсақ болады екен ба? Бұл комплекс сандардың геометриялық мағынасы деп аталады. Келесі, енді аргументтері бар бұл жерде, аргументтерге келесі сабаққа түсіретін боламын. Комплекс санның аргументтері деген тақырыпқа бөлек тақырып арнаймыз. Келесі, енді мысал келтірейік. Үшінші мысал: Z1 4 -3 ай және Z2 -2 -2 ай комплекс сандарының модулін анықтау керек. Бірінші Z1-дің модулін табатын болсақ, нақты бөлігі 4-ке, ал жорамал бөлігі минус 3-ке тең. Пифагор теоремасы арқылы 16, 4-тің квадраты 16, минус 3-тің квадраты 9. 2-ден болса 25, түбір асты 25 шығады. Сонда түбір асты 25-тен 5 шығады. Енді Z2-дің модулін табатын болса, ол да дәл осылай. А-ның орнында нақты бөлігі минус 2-ге тең, жорамал бөлігі де минус 2-ге тең. Енді Пифагор теоремасына қоятын болса, түбір асты 8 шығады. Ал түбір асты 8-ді біз түрлендіру арқылы 4 көбейту 2, яғни 4-тен 2 шығады. Сонда жауабы 2 түбір асты 2 қалады екен. Келесі мысал, енді комплекс сандар біз ай деген әріппен берілді мына жерде, байқасаңдар. Енді мына сандардың мәнін есептейміз. Бізге белгілі, ай квадрат дегеніміз ол минус 1-ге тең, ал ай дегеніміз түбір астында минус 1-ге тең болады.
Енді біз мына сандарды табайық. I квадратты, I үшті, I-дің үшінші дәрежесін, I-дің төртінші дәрежесін, I-дің бесінші дәрежесін, I-дің алтыншы дәрежесін, I-дің минус бір, I-дің минус екі дәрежелерін есептейік. I-дің екінші дәрежесі ол минус бірге ден. Ал I үш дегеніміз ол I квадрат көбейту I дегенді береді балалар. Олай болса I квадраттың орнына минус бірді қоямыз да, сонда минус I-дің өзі шығады екен. Ал I төрт дегеніміз I квадрат көбейту I квадрат. Яғни біз бұны дәреженің қасиеттері бойынша, яғни көбейтін түрде жазсақ болады I төрт дегенді. Сонда I квадраттың орнына минус бірді қойған кезде минус бірге минус бірді көбейткен кезде бір болады. Ал I бес дегеніміз ол I төрт көбейту I деп береді. Ал I4 бізде 1-ге тең ол жоғары жақта. Сонда 1 көбейту I ол I-дің өзін береді. Ал I6-ны табу үшін ол I4 көбейту I-дің екінші дәрежесін береді. I-дің алтыншы дәрежесін табу үшін біз I-дің алтыншы дәрежесін I-дің төртінші және көбейтілген I-дің екінші дәрежесі түрінде жазамыз. Сонда I-дің төртінші дәрежесі 1-ге тең, ал I квадратымыз минус 1-ге тең. Ал екеуінің көбейтінісі минус 1 болады. Ал енді I-дің минус 1 дәрежесі болса не істейміз? Ондай кезде минус дәрежеден құтылу үшін біз бөлшекке айналдырамыз, сонда айдан бір болады. Енді бөлшектің алымында бөлімінде айға көбейтсек бола ма балалар? Болады, жай бөлшектің қасиеті бойынша мағынасы өзгермейді. Демек бөлшектің алымында I квадрат, ал бөлімінде I квадрат, алымында айдың өзі қалады. Ал I квадрат дегеніміз минус 1-ге тең, алымында I. Сонда айды минус 1-ге бөлсек ол бәрі минус айды береді. Енді айдың минус 2 дәрежесін табу үшін тағы да бөлшекке айналдырамыз минус дәрежеден құтылу үшін. Бірдің I квадратқа қатынасы болады. Ал I квадрат дегеніміз ол минус 1 ғой. Олай болса минус 1-ді қоямыз, бірді минус 1-ге бөлсек жауап минус 1 шығады екен. Енді өзара түйіндес сандар дегенді осы орайда айтып кеткеніміз жөн көремін. Өйткені өзара түйіндес сан дегеніміз не балалар? Мына жерге қарасаңыздар Z және Z-тің түйіндесі Z-тің түйіндесіне мен төбесіне сызғыш сызып қойдым, яғни вектор сияқты бұл. Z деген I плюс V I санына түйіндес сан, бұл A минус V I болады. Яғни таңбалар қарама қарсы ауыса салады. Түсінікті ма балалар? Енді мысал келтірейік. Z деген 5 плюс 3 I-дің түйіндесі Z деген 5 минус 3 I болады екен. Бұл түйіндесі деп аталады. Сонда біз балалар комплекс сандар деген ұғыммен таныстық. Жалпы I квадрат дегеніміз ол минус 1-ге тең екен. Ал алдағы сабақтарда осы комплекс сандарға амалдар қолдануды өтеміз. Комплекс сандарды қосуға, азайтуға, көбейтуге болады. Осы тақырыптарға есептер шығарамыз. Және де бір нәрсе айтып өтетін болса, біз 8-ші сыныпта алгебрадан квадрат теңдеуді өтетін едік. Ол кезде дискриминантта минус сан шығып қалады мысалы үшін. Дискриминантта минус сан шығып қалса, біз оның жауабы нақты сандар жиынында шешімі жоқ деп x1 x2 түбірлерін таппайтын едік. Ал дәл сондай жағдайда біз қазір комплекс сандар жиынында сол теңдеудің жауабы бар екенін білеміз. Ал ол сабақты біз алдағы сабақтарда өтетін боламыз балалар. Назар аударып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Егер сабақ сіздерге ұнаған болса, YouTube каналға тіркеліп, пікір жазып, лайк басып, қолдау білдіріңіздер. Рахмет.